Еще онда 75. 75, да? Да, вообще, что не работает? Так. Торт и семенщик, это очень хорошо. Да. И это, Канадис, давайте говорить будем так. Это вы. Вы вошли на какую сумму? 240 тысяч. Я говорю, сколько вы деньги лезли, кирдели сделали. Я? Если алпуска кредит мосайк, сделайте апгрейд. Апгрейд деньги, добавьте 180 тысяч деньги, возьмите продукцию себе. Понятно, да? Сонда это апгрейд деньги. И уже вы стоите здесь. Мен неге мынаны көрсетіп отырмын? Хотела спросить, хотела зарплату спрашивала и убежала. Так, теперь смотрите, мы нашли так канализ. 180, если алпуска тусаюсь, 180 добавите, и вы на сумма шагерит, и вы уже, какой статус у вас будет? Актив. Актив статус. Актив статус, так моментально себе лет компании подарите эти салаты. Суген, а когда джабам узгут, Барбар, правильно? Да. Людей подписываем и так далее. И это теперь смотрите. Ну, давайте вот так вот возьмем. Так внимательно меня слушает вот девушка. А так сгим. Дариха. Дариха? Ой, бай! Нет, вы знаете, это моя команда, кажется. Да, мы же не команда, мы там. Тух, джахсавай тай. Дариха, вы вошли? Дариха, вы на 60 стоите, найдете, начинаете приглашать. Вот вы, Дариха. Сіз брадарыңызды шақырыңыз, он первый ваш человек, которого вы пригласили на какую сумму? На 240 тысяч. 240 мың тенге на 240 тысяч тенге. Так, Дариға? На 240 вы пригласили. Мына сізде өзіңізде 400 пиви тұр. Дұрыс қой? Е. Мына кісі жазылған кезде сізге қанша пиви береді? 400 пиви. Я, знаете, я как педагог спрашиваю. Почему? Потому что тез-тез айтып кетсем, мынау немене де айтты деп ұмытып қаласыздар. Сразу анша қараңыз, 240-қа жазылсаңыз, қанша пиви береді? 400 пиви. Да. Тағы да айтыңыз, атыңыз айтып жүріңізші. Салима? Салима. Сіз Салиманы шақырдыңыз. Салима сізге 400 пиви берді. Я? Салима. 400 пиви берді. Мен сіздерге қазір мынаны қалай жазып, қалай тез өтуді үйретемін. Енді сіз берете, екінші адам шақырасыз. Екінші адамды шақырғанда, онда 240 мың теңгемен. Так, бұл қанша пиви сізге береді? 400 пиви береді. Дұрыс қой, 400 пиви береді. Ал енді қара. Дариға, кімді шақырамыз? Атын айтыңыз. Үміт уже жазылған Дариғаны. Ася. Ася. Вот міне. Ася, себя не пихай. Ты ее спонсор. Так. Асяны шақырдыңыз. Асяға объяснили. Айталмаңыздар, айталмасаңыздар, менің телефонымды спонсорларыңдан біліп алыңдар, келіңдер. Осы жерде жақсылап тұрып түсіндіремін. Еще басқалайда түсіндіретін нелерім бар менің. Менің командамда 240 деген кегезде қалады. Отыр міне, миллионға кірген адамдар бар. Продуктын да сатады, бәрін жасатады. Потому что командамен жұмыс жасаған, вы знаете, вот отырып алып, әне отыр Майкл Джексонның, бұл кісі миллионға, ана, бүгін уже адамдары, под ней такие люди работают вообще. Ана, Айткүл мен Құдайбергеновтар бар ғой, вот сегодня они мне позвонили уже, адамдар жазып жатыр. Міне қараңыз, Ася сізге 400 берді, дұрыс қой, я? Енді қараңыз, мына жерде қараңыз, сіз активсіз, бинармен қанша береді сізге? 3600. 3000 емес, бинармен сізге беретіні 3600. Енді қараңыз, 240-ты былай не, 60-тан есегенде 4 адам, дұрыс қой, я? 4 адам. 360-ты 4-ге 3600, если 4-ке көбейтсеңіз, получается 14400. Это понятно или нет? Понятно. 3600. Вам понятно, им еще непонятно. Так, 3600 умножаем на 4, потому что мы 4 там мы нахрасы. Поняли, да? Так, сөйтіп айтып, кішкене, біз, мен өзім математик болмасам да, маған құю керек мұйыма. Да? Мынау 4 адамның ақшасы. Сол 3600 умножаем на 4, получается 14. А теперь давайте
екі адамнан қанша ақша таптыңыз, соны есептейік. Калькулятор барлар, есептеңдер. 28200 плюс 28200 плюс 14400. Қараңыздар. Так, 2-2-4 на жерде 8 болады. 16-ға 4 болса қанша болады? 20. 0 болады. 5420. Қанша? 5420. Мына жерде ма? Жоқ, ол. Өй, өтірік айтпа. 28 56 56 70 мың. Мәсен? А, 70. Жоғарда 2 көрінбей қалған. 70 мың анауыңыз қанша? 70 мың 800. 70 мың 800. Екі адамнан сіз таптыңыздар 70 мың 800. Понравится? Бірақ та жасауға болады. Бұны екі күнде жасауға болады. Просто, вы знаете, бұл жерге адамдарда әкеліп отыру керек. Өздеріңіз келіп отыруларыңыз керек. Бұл жерде кейбіреулер ойлайды, ой, офиста неме қайта-қайта одной и то же, қайта-қайта соны айта береді, соны айта береді. Ол айтқаннан миымызға құя береміз, құя береміз, құя береміз. Ұқтыңыздар ғой, иә? Енді қараңыз. Енді тағы да мына жерге мен айтайын сіздерге, Дариға. Мына адамды, мына адам шақыруы мүмкін. Ол осы ақшаны алады. Айя, давайте сделай так, как будто осының бәрін осы Дариға шақырып жатыр. Мына жерге Дариға, мына ручкада да жазбай, да? Жазбай тұр ма? Аха. Өтеміз? Сейчас мына жерге қарайыншы. Мә, саған бес келдік. Енді күнде жазасың деп қойдым.